Бұл темір жол қаланы екіге бөліп тұр. Бір беттен келесі бетке төтесінен өтем деп Талаяқ түбелік пойыз астында қалып кеткен. Жергілікті билік өкілдері тұрғындарды қайткенде қорғаймыз деп шойын жол бойын екі қапталынан қоршап та қойды. Бірақ мұндай амалдар ақтөбеліктерді тоқтатып жатқан жоқ. Жол қысқарту үшін бастарын бәйгеге тігуге әзір бір топ адам бүгін 312-ші атқыштар дивизиясы даңғылы бойымен өтіп жатқан темір жол етегінде жиналды. Проблема в том, что нас не пропускает оттуда милиция, якобы... Полиция қызметкерлері бізді темір жол бойымен өткізбей жатыр. Мен осы маңда 12 жылдан бер тұрамын. Мұндай кедергімен ұшырасып көрмеп едім. Бұған дейін емін-еркін өтіп жүрдік. Енді келіп бізге я 5-ші ықшам аудандағы көпірмен, я тұрғын үй қалашығындағы өткелмен жүріңдер дейді. Бұл екі жол бізге алыс. Вохыр Махамбет ауылынан Есет Батыр көшесімен тұрғындар қалашығы ауданындағы нөмірі 30-ші, нөмірі 28-ші мектептерге қатынайтын оқушылар мен олардың ата-аналары темір жолдың осы бөлігін төте жол қылып алған. Алайда бұл адам өмірі үшін аса қауіпті аумақ. Пожалуйста, вводите наше положение. Бұл маңмен ешқандай автобус жүрмейді. Амалымыз құрғандықтан осылай жасауға мәжбүрміз. Бұрын қалай темір жолды кесіп өтіп жүрміз, солай қалсын. Бізге кедергі жасамаңдар. Темір жол бойы қай уақытта да аса қауіпті аумақ саналған. Желілік полиция қызметкерлері бүгіннен бастап қаңтардың 24-ніне дейін шойын жол бойында рейд жұмыстарын жүргізбек. Акция барысында тұрғындарға заңдар мен талаптар түсіндіріліп ескерту жасалады. Ескертуге құлақ аспаған жағдайда айыппұл салынады. Ақтөбеде өткен жылы адамдардың белгіленбеген жерден темір жол бойын кесіп өтуі салдарынан пойыздардың шұғыл тоқтатылу деректері жиіледі. Былтыр осында 54 дерек тіркелді. Басым бөлігі осы 5-ші ықшамаудан көпірі мен тұрғындар қалашық ауданындағы темір жол өткелі арасында болған. Дәл осы жерде жаңа жылдан бері 3 дерек тіркеліп үлгерді. Өйткені бұл маңда темір жол бойын белгіленбеген жерден кесіп өтетін адамдар нөпірі үлкен. Вохыр Махамбет ауылы жаққа жолаушылар автобустары қатынамайды. Сондықтан да ауыл тұрғындары өздерінше жол қысқартқысы келеді. Қоғамдық көлік тұрғындарды қажет жеріне жеткізіп тұрса, немесе темір жол бойында я жерасты, я жүрісті өткілдері болса, адамдар да бастарын қатерге тікпеседі. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік.